Әбіл өліп, Қабыл қашып кеткен соң, Адам ата мен Хауа ананы қайғы басты. Күндіз-түні екі көзінен жас парлап жылаумен өтті. Алла оларды жұбату үшін бір ұл сыйлады. Есімін Шиш деп қойды. Шиш өте қабілетті ғұлама ғалым еді. Есімінің өзі ғылым үйретуші дегенді білдіреді. Ол алғаш шариғат үкімдерін реттеп, дін ғылымын жайып, Алла алдында үлкен құрметке ие болды. Құдай одан Мұхаммед пайғамбардың нұрын таза сақтап, ұрпақтарына беруге уәде алды. Ол уәде жұмақтағы жібек матаға жақұт қаламмен жазылды. Жібек мата Сәкина атты сандықтың ішінде сақталды. Шиш пайғамбардан Мұхаммед пайғамбарға дейін бұл нұр осы дәстүр бойынша ауысып келген екен. Адам ата 1000 жылға жақын өмір сүріп, дүниеден өтерінде Шишті шақырып, 5 түрлі өсиет айтты. Әй Шиш, бұл өсиетті жадыңа тоқып, ұрпағыма жеткіз. Бірінші тілегің ұлық болсын, жұмақтың рахатына емес, Алланың дидарына ынтық бол. Екінші, бір істі бастамас бұрын 7 рет өлшеп, 1 рет кес. Үшінші, әйелден күшің емес, ақыл ойың артық болсын. Жарыңа адал бол, үйіңе береке кіреді. Әйелді әлпеште ұста, ұрпағың мейірімді болып өседі. Төртінші, көппен санас, білгенге құлақ ас. Өзім білемдікке салынба. Мен періштелермен ақылдасқанда бидайды жемес едім, тауқыметті тартпас едім. Бесінші, бір іске келсең, көңіл сенбе. Мен бидайды жегелі тұрғанда жүрегім қаламады. Анаңның көңілін қимай, жей салып едім, аяғы осындай болды. Соңғы айтарым Мұхаммед пайғамбардың нұрын сақта, деді. Осылайша Адам атаның да дәм тұзы таусылып, бақиға аттанды. Жебірейіл періште жұмақтан кебін әкелді. Мәйітті мейрам суымен жуып, арулап көмуді Шишке үйретті. Шиш жаназа оқып, әкесін жер қойнына тапсырды. Марқымды жуындырып, кебіндеп, оған жаназа оқу және осы қабірге жайғастыру, жерленген соң басына белгі тұрғызу рәсімі Шиштен қалыпты. Кейін 45 жылдан соң Шишке пайғамбарлық қонды. Адам балалары мен жындар оның әміріне мойынсұнды. Ол дүниеден өткенде Нұр оның Анош деген ұлына көшті. Ең алғаш құрма өсіріп жемісін жеп, берекетін көрген осы Анош екен. Оның шөпшегі, яғни 4-ші ұрпағы, Ыдырыс пайғамбар болды. Хиссасул Әмбия не үшін өлмейді? Карл Ясперстің уақыт кіндігі деген атақты теориясы бар. Сонда бүйдейді. Адамзат тарихының кіндігін ұстап тұрған белгілі бір мерзім бар. Ол біздің дәуірге дейін 800 жыл мен 200 жыл аралығы деп анықтаймыз. Бұл кезеңде адамдар құдіретті болмысты табиғи құбылыстан емес, өз ішінен іздеп табуға бет бұрды. Бұрынғыдай найзағайдан қорқып, су тасқыннан үркіп, оған табына кететін надандыққа майдан ашты. Бүкіл қорқыныш пен үрейді жеңетін ең ұлы күш кісінің жүрегіне жасырылған деген идея жаппай тарады. Сауатты түрде іздене бастады. Аталмыш жылдар арасында бірнеше елде бір-бірімен байланысы жоқ рухани тұлғалар бұрқ етті. Иранда Зәрдөш, Грецияда Сократ, Платон, Аристотель сияқты ойшылдар, Қытайда Конфуций мен Лао Цзы, Үндістанда Будда, Таяу Шығыста пайғамбар көші дүркіреп өтті. Бұл кезеңді Ясперс уақыт кіндігі деп атаған. Не үшін бұлай ат берді? Себебі осы кезеңнен бастап адамзаттың тарихи бағыт-бағдарын нық анықтай бастады. Біз күні бүгінге дейін көздің қарашығындай қорғап, алақанға салып аялайтын негізгі рухани құндылықтар уақыт кіндігінде қалыптасты. Барлық конституцияда кездесетін мемлекеттің басты байлығы адам деген алтын қағиданың қазығы алғаш рет қағылды. Тарихтың мәні мен бағытын әулие әмбие мен ғұлама ойшылдар анықтайтын болды. Осы кезеңде пайда болған тұлғалардың түгелге жуығы адамзаттың киелі тарихында өшпес із қалдырды. Бәрінің өзіне тән ілімі әліге дейін жалғасып келеді. Тәңірден уахи алып, дін феноменін туғызған пайғамбарлар да адамзат өркениетінің ең ірі бөлігін құрап тұр. Олардың басынан өткен ғибратты оқиғалар аңыз бен хиссаға айналып, киелі кітаптарға енді. Әуелде Тәуратта, сосын Інжілде, ақыр соңында Құранда көрінген пайғамбарлар хиссасы талай құндылықтың туына шабыт берді.
Араб түбегінен тараған Құран хиссалары парсы мәдениетін басып өтіп, Орта Азия топырағында да тұқым шашты. Бұл хиссалардың бір кереметі мынау: ол жергілікті аңыз әпсананы жоймайды, керісінше оларды жұтып алып, киелі кітаптың рухымен өлмес сипат дарытады. Сондықтан Құрандағы хиссалар неге өзгеріп кеткен деп сұрау орынсыз. Керісінше, олар жергілікті мифологиямен синтезделіп, құнарланып отырады. Пайғамбарлар хиссасын оқығанда көне түркілік аңыздардың араласып жүре беретіні осыдан. Француз ғалымы Пьер Жаненнің мынадай қызық пікірі бар: кез келген қоғам аңыз әпсанасыз өмір сүре алмайды. Тарихқа көз салыңызшы, барлық қоғам өзі сенген құдайымен серттесіп, уәделесіп жатады. Олар құдайға расымен мұқтаж, себебі іштегі үрейді жеңетін жалғыз күш осы. Рухани азғындап кетпес үшін де мифтің моральдық құндылығына тәуелді. Әдетте модерн адам хисса аңызды оқығанда оның тәңірлік үнін логиканың күшімен тұншықтырып тастайды. Бала жаста оқитын ертегі екен деп жеңіл қарайды. Бірақ логотерапияда шектен шыққан рационализм деген психикалық кедергі бар. Нәзік илахи мағынаны ишара қылған өмірлік құбылысқа логикамен үңілгенде тәңірдің жасырған жұмбағын көре алмай қапы қалады. Шешімін таппаған өмірлік жұмбақтар есейгенде жүйкеге салмақ салады. Мысалы, баланың аузына түкірсе микроб кіреді, сүндеттесе травма алады, келін сәлем салса Алланың емес адамға табынған болады, ораза ұстаса денсаулығы құриды, ет тамақты қолмен жесе ауру тарайды деген сияқты түсініктер санаға бекиді. Шындығында бұл дәстүрлер бір илахи мағына арқалап тұр еді. Адамның социологиялық қыры осындай салттар арқылы байланады. Рационалист адамның көбіне бұхараға басы ауырмай, әлеуметтен алшақ тұратын себебі осы. Себебі аңыздық танымы сөнген адамның көппен жұғысуы қиын. Мұндай типтер бәлеге шатылып, ауыр қазаға ұрынған кезде ғана тілеулес көптің қадіріне жетіп, өкініп жатады. Сондықтан рухани даму пенденің жетілу кезіндегі мәдени фазасының бір сатысы ғана емес. Есейген соң аңыздық танымыңды ғылыми таныммен алмастырып, рухани тарапыңды бір шетке сырып қоя салмайсың. Эмоцияның қайнағы саналатын аңыздық танымды тұншықтырып, мұздай логикамен ойлана беру дені сау адамның ісі емес. Ойлау жүйесі бұзылғасын, ол түбінде пендені шатастырмай қоймайды.